Сәлем, достар! Бүгін 4 түрлі ерекше салаттардың рецептімен бөліспекпін. YouTube каналыма тіркеліп, қоңырау шалына басып, сені таңдап қойыңыздар. Ең әуелі тұздығына авокадо қосылатын дәмді салат дайындаймыз. Жақсылап жуылған қиярды осылай қабығынан тазалап аламыз. Қиярды екіге бөлеміз. Осылай дәні бар жерлерін қасықпен осылай қырып алып тастаймыз. Енді осы қиярдың ішіне салатын салмасын дайындаймыз. Мен күнбағыс майындағы тұздалған селедканы осылай ұсақ көбіктеп турап, оған сармай қостым. Және оның үстіне түйіршіктелген осындай қышақ қосамыз. Пиязды да ұсақ көбегетіп тураймыз. Қызыл пияз турау міндетті емес, ақ пияз қолдансаңыздар да болады. Жақсылап араластырамыз. Қиярдың ішіне салмамызды салып шығамыз. Енді біз тұздығын дайындаймыз. Авокадоны осылай қабығынан ашып тазалап аламыз. Ішіндегі сүйегін алып тастап, жұмсақ жерін блендер ыдысына саламыз. Оның үстіне жалбы жапырағын саламыз. Үстіне қаймақ қосып, блендермен жақсылап еземіз. Аздап тұз қосып жіберіп, араластырып, кондитер осындай қапшығына салып, қиярдың үстіне осылай құйып шығамыз. Бальзамикке крем соуспен осылай әсемдесеңіздер болады. Ақ желкен жапырағымен әсемдедім. Өз қалауыңыз бойынша әсемдейсіздер. Салатымыз дайын, ас болсын достар. Енді өте дәмді тойымды салат дайындайтын боламыз. Лавашты осылай 4 бұрышты етіп кесіп шығамыз. Яғни бұл лаваштан біз қазір қуырып чипсы жасаймыз. Қызып тұрған майға салып қуырып аламыз. Піскен сиырдың тілін осылай соломка етіп тураймыз. Сиырдың тілі шамамен 2,5 сағатта піседі. Суға піскен тауықтың еті мен сиырдың етінде соломка етіп тураймыз. Ақ дайконнан осылай азғана соломка етіп тураймыз. Қиязды да жіңішке соломка етіп турап шығамыз. Одан кейін маринатталған қиязды тураймыз. Сіздер ірі маринатталған қиязды турасаңыздар болады, мен үйде барын турадым. Консервідегі жүгеріні қосып, үстіне майонез қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Татымына қарай тұз қосуды ұмытпаймыз. Араластырып болғасын тәрелкеге салып, бағанағы қуырылған чипсиді қойып шығамыз. Чипсимен өз қалауыңыз бойынша әсемдесеңіз болады. Супермаркеттерде сатылатын осындай уылдырық қосамыз. Және бетін осындай мангольд жапырағымен әсемдедім. Өзіңізге ұнаған ас көктермен әсемдесеңіз болады. Неке өте дәмді салатымыз дайын, баршаңызға ас болсын. Соусына терияки қосылатын өте ерекше салат дайындаймыз. Ең әуелі тұздығын дайындаймыз. Қызанақты осылай турап, блендер ыдысына саламыз. Оның үстіне терияки соусын және соя тұздығын қосып, тоз, бұрыш қосып, блендермен жақсылап еземіз. Неке біздің тұздығымыз дайын, егер қаласаңыз терияки соусын көптеу етіп қоссаңыздар болады және аздап сұйық май қосып араластырамыз. Енді салатты бастаймыз. Мангольд жапырағы мен салат жапырағын қостым. Осылай үлкендерін жегенге ыңғайлай етіп қолмен үземіз. Шетіндегі осылай сабақтарын алып тастаймыз. Піскен сиырдың тілін осылай жұқа етіп тураймыз. Бүдененің жұмыртқасын екіге бөліп қосамыз. Черри қызанағында екіге бөліп қосамыз. Бүдене жұмыртқасы мен черри қызанағын бәрін қосып тастамаймыз, бетін әсемдеуге алып қаламыз. Ақ дайконды осылай турап қосамыз. Соусымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Тәрелкемізге салатымызды саламыз. Бетін сиырдың тілімен
Çeri kızanağı men jäne budini jumurtkası men asimdip şığamız. En sonunda betine süzbeli ırımşıktan domalaqta jasaymız. Ukropto saqtap turap, oğan süzbeli ırımşık qosıp, kişkene ğana sarımsaqtı küşten ötküzüp qosıp, azdap gilegeyi qosamız. Jaqslap aralastırıp, tuz qosıp jibersengizdir boladı azdap. Осылай қасықтың көмегімен бетіне қойып шығамыз. Мінекей салатымыз дайын, баршаңызға ас болсын. Енді ерекше аспас салатын дайындаймыз. Салат жапырағын жегенге ыңғайлатып қолмен үземіз, немесе пышақпен турасаңыздар да болады. Енді тауықтың етін маринаттаймыз. Тұз, паприка қосып, оған зәйтүн майын кішкене құямыз. Зәйтүн майының орнына кәдімгі сұйық май қоссаңыздар болады. Маринатқа 15-20 минутқа қалдырып, қызып тұрған пешке дайын болғанша пісіріп аламыз. Маринатталған персикті осылай тураймыз. Одан кейін қызанақты тураймыз. Черри қызанағын қолдансаңыздар да болады. Пешке піскен тауығымызды осылай турап қосамыз. Алмытты қабығынан ашып тазалап, осылай жұқалап турап қосамыз. Енді тұздығын дайындайтын боламыз. Балға осылай түйіршіктелген қышаны, сұйық май, шие қосылған йогуртты қосып, жақсылап араластырамыз. Салаттың үстіне қосып, араластырып жібереміз. Мінекей салатымыз дайын. Достар, видео ұнаса, группаларға поделиться етіп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Арнама тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп қойыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.